Сәлеметсіз бе қазақша контентті қолдап, лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыз. Айнала төңірі көрдей қараңғы. Жаңбыр толастамай, бір қалыпты сілбіп тұр. Үсті басы малмандай су құл болды сүйретіліп келе жатқанына қанша уақыт өткенін білмейді. Тіпті өзіне қай бағытқа, неге келе жатқаны да беймәлім. Оған тоқтамай жүре бергені ғана керек. Әйтеуір бәрінен безсе болды. Қарасын батырса болды. Ешкімнің даусын естімесе болды. Әттең аяғы жерге тимей жүгіре алса ғой. Құйын шыбынға айналып, ешкім жоқ қу медиеннен бірақ шығар еді. Өйту қайда, жүре-жүре жаңбыр суымен бұлқылдап қалған топыраққа батып, добалдай болып қалған ботинкасын әзер сүйретіп ілең сала. Қай кез екенін сүлдері мүлде құрыды. Дүк түсіп отыра кеткен. Сол бойы біраз жантайып жатып арқасына қарай аударылды. Көзі қара түнек аспанда. Не ай, не жұлдызы жоқ. Кірпігі айқаса берді. Не ұйқы екенін, не елес екенін, жарық дүниенің бетімен тұлымшағы желбіреп, жүгіріп келе жатқан күйтақандай өзін көрді. Ар жағында аяғы жерге тимей салбырап бір сұлба тұрған сияқты. Әкесіме, жол ол емес пе, ажырата алмайды. Қайда бара жатырсың? Деп сұраған секілді. Білмеймін. Білмегені қалай? Сол білмеймін. Онда неге шықтың иен далаға? Басқа барар жерім қалмады. Бүлдірдің бе бірдеңе? Жоқ. Енді не? Жұмсайтын ешкім қалмады. Қайда жұмсайтын? Қайда болса да. О қалай сонда? Солай? Неге? Білмеймін. Сұлба жоқ болып кеткендей болып көрінді. Солай құлдырақтап жүгіріп бара жатқан бала. Әй, ана өзі ғой, өзі. Ескіргеннен білгені әкесі марқұм колхоз басқармасының кісі шақырықшы еді. Ананы шақыр, мынаны тап деп бастық жұмсайды, бас бух жұмсайды, бас экономист жұмсайды, бас инженер жұмсайды, ең аяғы кассирге дейін соны істейді. Таршолақ атпен ертеңнен кешке дейін көшеден көшеге тепеңдейтіндей жүретін әкесі. Тіпті ауылдағы той, асқа да жұртты шақыруға ел соны жұмсайтын. Ол енді колхоздың жұмысы емес, өз еркіне байланысты. Тұра шабуға, Құдайдың құдіреті, әкесінің өзі елеңдеп елпілдеп тұратын. Жұртта мұның әкесі шақырып бармаса, ешқайсысы келмей қалатындай, өзіңіз барып айтпасаңыз десіп үзіліп тұратын. Өздері немесе қайсы біреуге шақыртса, әкесі кәдімгідей ренжіп өкпелеп қалатын. Неге екенін кім білсін, әкесі бұл ат басына ие болар күніне жеткенде жұрттың кісісін шақыруға осыны жіберетін болған. Тылалшақ болған өзіңе жақсы деген. Тұқым қуалағандыкі ме, бұл жұмсаған жаққа қарай құйындай ұшатын еді. Сонда бүкіл ауыл азан шақырып қойған аты құл болдыны ұмытып тылалшақ атап кеткен. Тылалшақтың барып кел, шауып кел өмірі мектепте одан ары қарай жалғасты. Әсіресе 4-5 кластан бастап өтеді. Бұларға жақын туыстығы бар, дәу ақсары әйел, класс жетекшісі. Қалай соның сабағы болады, Таңқиев, бері кел дейді. Оған дейін жазып қойған қағазын төрт бүктеп, бұған сыбырлайды, складқа барасың. Аха, жанан ағанды білесің ғой. Аха, соған мына қағазды көлденен көзге көрсетпей бер. Аха, енді бір кезекте магазинге. Қайсысына? Прамтоварға. Шұқатын ұстайтын ба? Соған. Мына записканы ешкінге байқатпай ұстат. Не керек, мұның дәу ақсары әйелдің сабағында оқитына, колхоздың зав складына, дүкенге, қой фермасының бригадиріне записка тасу болатын. Қайсы бірде класс жетекшісінің зав фермаға жазған запискасын оқып қалғаны бар. Оқиын деп оқыған жоқ. Ананың колхоз кеңесінен шығар кезін күтіп ұзақ тұрып қалған. Содан әуестік биледі. Қағаздың орауын жазса, 10-15 ақ жол. Бедел қайнаға көрген жерде келін шырақ, келіссек қайтеді. Деп қоймайсыз. Біздің үй біраз болды, етсіреп қалды. Ініңіздің дүмкестігін білесіз. Келген кеткеннің кім көрінгені өңгеріп әкетіп бара жатқан, колхоздың көп қойының біреуін келініңізге де қиярсыз. Тәтейінің запискалары жәкелеріне негізінен бір мәтінмен тек өтініші әрқилы жазылатын. Бірінен ет, бірінен май, бірінен көгөніс сұрап дегендей.
Әйтеуір, кімге жазылса да, мәтіннен келін шырақ, келіссек қайтет. Деп қоймайсыз дегені түспейтін. Оның не емеуірін екенін кезде, бұл әрине, түсінген жоқ. Таңырқа ғана, мұғалім де, анадан да, мұнадан да оны мұны сұрай береді екен ғой деген ой. Ал жанына жаққаны, тәтейінің бұдан сабақ сұрамайтына, 90 сайын 4 шығатына. Сонда мұның балғын жан дүниесінде жұмысын істеп берсең, жаның қиналмайды екен, ә деген бей мәлімде, бей бақ бір сезімі біткен. Ал десең оның не шаруа екенімен ісі жоқ, тұра шабатының бірінен бірі естіген мұғалімдер ендігі жерде кезек-кезек жұмсайтын болды. Таңқиев, әй, аулада алақандай жоңышқа бар еді, соны келіп шауып тастай салшы. Таңқиев, қарағым, біздің үйдің ұншақты қой ешкісінің оймақтай қорасының көмін аударып беріп кетші, осы қазір келіп айналайын. Осылай кете бере. Тылалшақтыкі не? Жазған құлда шаршау жоқтың кері. Әйтеуір қай сабақтан да бірін қай төрт. Не себепті бес қоймай деген? Деп те ойлайды. Әлде жұмыстарын жақсы жасай алмай жүрме. Не десе де, бұл сабаққа қатыспаса да, жөндеп оқымай-ақ мұғалімдердің анда бар, мұнда кел, ананы шап, мұнаны орымен, 10 жылдықты бесі болмаса да, 2 мен 3 жоқ бағамен аяқтап шықты. Сонда қаперіне алып қатып сем қалған байлама институтта да өстеді. Олар да адам. Олардың да шаруасы шаш етектен. Оларға да жұмсайтын, жұмсаған жақтарына аяқ қолы жерге тимей баратын біреу тегі керек. Сөйтіп институтқа дейін ақ оның денінде біреудің өзін жұмсағанын асыға тосатын әлдебір елеңдеп елегізу мінез пайда болған. Сонсын медет тұтатын. Демеуі, сенері солғана болып қалып еді. Ал кеттім Алматыға дегенде, көшеге үстіне жақсы киім киіп шығуға ұялатын әкесінің мұны қимай көзі мөлтен-мөлтен етіп. Ал көрші қолаңның өзгедей дері бар екен. Сондағылары бұлар енді мұны жұмсағандай жұмсайтын, жұмсағанда бұлықсап жүгіре жөнелетін кім қалды. Соны естігенде төбесі көкке сәл тимей. Өзіне өзінің жүрегі елжіреп, бауыры езіліп көңілі босады. Кеп тұрам деп кемсең демесін бе? Айтпақшы, сол Алматыға оқуға барамын деп, бірақ ненің оқуына баратынын білмей, біреу сұраса көрем ойдан әрі аса алмай, әрі сәрлеу жүргенде, бұларға жамағайын болып келетін. Осы ауылдан шыққан тұңғыш замдеканның келе қалмасы ма? Әкесі мұны бас салып соған қарай сүйрелей жөнелді. Құдай өзі айдап келді деп елпілдеді. Ананың да, мұнаның да бетін қайтармай шапқылап жүргеніміздің өтеуі. Замдекан төрде көп қабаттап төселген көк құрақ көрпенің үстінде көкала жастықты қолтығына тығып алып көлденең жатыр екен. Әкесі барған бойда сөзбен бас салды, мына жалғызды не Алматыңа алып кет, не мені көміп кет. Сүйегі менігі, еті сенігі. Ұры соқ, әйтеуір үміс түтіне кіргіз мұны. Әтістәті мұнау өріп жүргінің төрт. Бұл неге екенін замдекан көз салғанда ыржиған. Ынжық емес пе? Деп қалды анау. Ылғи емес деді әкесі. Қазір ұялып тұрса, онысын қазір ұмытып кетіп не ғылатыны да бар. Ал енді барма, менен де асқан тылалшақ сұра мына елден. Жер түбіне жұмса керек болса. Барып та келеді, алып та келеді. Тап дегеніңді табады. Түбіміз бір тұрағылмыз. Келсін. Көрелік деген замдекан тілдей қағазға телефонын жазып беріп жатып. Бір сауғанда қара қазанды толтыратын қарала сиырды сатып, қалтасына салып беремін. Қарағымның деп әкесінің қуанғаннан әптер-тәптері шыққан. Алып ұшып Алматыға жеткенде замдеканның алғашқы сұрағаны. Қалдан қалай, бала. Қарала сиырды сатқанбыз деді бұл. Онда әуелі пәтер іздей. Бақса замдекан қатын баласымен баяғыда ажырасқан. Одан кейінде 2-3 әйелмен дәмдес тұздас болыпты. Болғанда пәтері бар балалы әйелдермен. Біреудің қатыны болған сағанда қатын болғанымен баласы бала болмайды екен. Содан кейінгі жерде бұрын да бала тумаған, енді де тумайтын. Бірақ пәтері бар қатын іздіріп жүрген жайын айтты. Ол табылғанша екеуміз пәтер жалдап тұра береміз деді. Сосын мұның қандай мамандық алғысы келетінін сұраған. Білмеймін деп бұл шынын айтты. Түсінікті деді ол. Онда өзім қызмет істейтін тіл әдебиет факультетіне тапсырамыз документтеріңді. Мейлі. Қайсы бірде білім деңгейін сынап көргісі келді ме? Сұрады. Қобыланды батыр эпосын білетін шығарсың.
Тайбурыл деген аты бар ғой оның. Құртқаны ше. Қатыныма. Үй деп қалды анау, сосын ары қарай сұрады. Соның образын айтшы. Кімнің? Құртқаның. Жаңағы ғой ол. Жаңағың не? Қатына. Замдекан күліп жіберді. Сен өзің мектепте. Өріп жүрген өң төртті өзің алдың ба? Шыныңды айт деді. Бұл ыржиған. Түсінікті. Деп замдекан күрсінді. 2-3 күн өткеннен кейін документтеріңді сырттай оқытатын бөлімге тапсырамыз. Өйтпесек сенің жағдайың қиын екен деген. Әзірше екеуміз екі жақтап пәтері бар, бала тумайтын қатын қарастыра берей. Қатырамыз деген бұл. Артынан ойласа, бала тумайтын. Пәтері бар қатын табу барып кел, алып келге тән қатыра салатын шаруа емес екен. Пәтерінің бар жоғын білуді қойшы, бала тумайтынын қалай білуге болады. Қайтып не деп сұрайсың? Қарастырып жүрген болып, қаңғып-қаңғып қайтып келетін. Басқасына жұмсаса деп тілет. Бар алатын мен ала алатынға жұмсаса ғой, шіркін. Соған қарай екі етегі делеңдеп керден-керден, табаны қызып, қолтығы жіпсіп, танауы шуылдап, жағасы жайлау жарқ-жұрқ келе жатса. Зары Құдайдың құлағына жеткен шығар, қайсы бір күні замдекан. Қатырамыз деді бұл, қайда барып, не қоятынын сұрап біліп жатпайық. Замдекан айтса, сапардың мән-жайы мынандай, декан биыл 60 жасқа толмақ. Соның алдында туған өмірін аралап қайтпақ. Қасына 3-4 түкей достары ілеспек. Соларға қосшы бала болып барады бұл. Қатырамыз деді бұл, тағы да. Содан ілескен дүкейлерге. Дүкейлердің жол бұйымдары, киімдері салынған екі қара чемодан қолында, арқасында рюкзак, бүкшен-бүкшен бүлкілдің қызығын енді көрді. Қолым ойылды, қолтығым сөгілді дейтін емес, қайта жадырап жаны кірді. Шайын тасыды, арақ шарап құйды, костюмін кигізіп, галстугын тақты. Олар демалып қалған соң түннің бір уағына дейін киімдерін үтіктеп, бет орамалдармен носкелерін жуып, бір тыным тапқан жоқ. Және осының барлығын жан тәнімен істеді. Не көп, малы көп өлке екен. Бітпейтін сойыс. Жиылмайтын көл көсір дастархан. Деканға әлесе шыққан дүйдің біреуі ішсе араққа, жесе тамаққа тоймайтын пәле екен. Көргенде қызықты содан көрді. Қорлы сұмдық болған соң жеке бөлмеге жататын. Арақ пен тамаққа мелдіктеп алған соң шешіндірудің өзі қиямет қайым. Бала шалбарымның ауын ағытып жібер дейді. Нос киімді шешіп жібер дейді. Жейдемнің жеңін тартып жібер дейді. Жастығымды биіктет дейді. Соның бәрін бітіргенде қалтаң селтең жүрген қыз келіншек болса қарастыр дейді. Мұның жауабы дайын, қатырамыз. Енді бұлардан естіген тағы бір дүкейлер қит етсе, тіл алшақты іздейтін заман келді. Әрине замдекан ағасы арқылы. Құдайың берді, бала дейді ол. Сырттай оқуға үйде жатып түсетін жағдайдасың енді. Онысы рас болды. Алайда мектептегі сияқты институтта да оқуда береке болмады. Біресе ана оқытушы, біресе мына оқытушы, Каменкада біреудің берешегі бар еді, алып келсең, Калини колхозына барып, бәлен деген заочникті тауып, бір қой сойып берсін десең, жеңгенді ұзынағаштағы төркініне жүгін көтерісіп, жеткізіп салсаң. Бүйтсең, бүйтсең. Мұныкі баяғы, құп, ағай, қатырамыз. Бұл оқыған жоқ, сабақты сол қатырамыз оқыды. Осылай 3-4 жыл өтті. Осы 3-4 жылда оқуды өз басымен қатырмағанымен, өз аяғымен жүріп қаланың есік-тесігін, қонақ үйлерін, дүкендерін түгел біліп алды. Барып кел, алып кел, тауып келдің арқасында. Ары қарайда осылай бола берерне еш күмәні жоқ еді. Алшаң-алшаң басқан ай мен күннің аманында институттың ректоры орнынан кетіп, басқасы келіп, оқу орнының астан-кестеңі шыққан. Декан орнын босатып, онымен бірге орынбасары мұның ағасы кетті. Оқытушылардың талайы солардың жолын құшты. Негізінен олар мұны ары-бері жұмсайтындар еді. Ендігі жерде жұмсайтын оқытушы қалмаған соң қайтеді. Келесі семестрде емтиханның бәрінен екі алған тылалшақ институтпен қош айтысқан. О, ары қарай қайтпек керек. Кірпігі қимылдады. Есі сол кірекілі шығасылы. Лай сумен ағып бара жатқандай болды. Жанталасып жағалау іздемек еді, қолын ағыс создырмай.
Айғайласа сұмдықай өз аузын өзі көрді. Ыржиып қалыпты. Үні шықпайды. Әуе жақтан еңкіл естіледі. Аспан жылап тұрған сияқты. Аспан жылаушы ма еді. Денесі қозғалып кетті. Сәл пәлі өзіне келгендей болды. Ағып келе жатқан лай су жоқ. Жер? Иә, жерде жатыр. Сілбіп тұрған жаңбырмен жерде, бұл да әбден лай болған. Адам топырақтан жаралған. Санасында осы ой қылт етті. Топырақ қайналады. Өзі өстіп күбірледі ме, жоқ басқаның сыбыры ма, айыра алмады. Жоқ айырды. Анау. Сол. Баяғы өзі жейдесінің жеңін шешкен, ауын ақытқан, шұлығын сыбырып алатын әйел құйрық, әңгелек бас, әтеш тұмсық. Бұл неғып жүр? Қазір ғана. Қайда кетті? Әй, әй, қайдасың? Өз дауысын өзі де естіген жоқ. Оқудан шығып қалған соң, флалшақ қайда барарын білмей сенделіп бір аш жүрген. Ақыр соңында баяғы замдекан ағасына жолығуды ойлады. Ол қызметінен кеткелі арада едәуір уақыт өткен. Екеуі бір жылдан астам бір пәтерде тұрды ғой. Сол кезде ажырасып кеткен әйелі автокөлік апатынан қайтыс болып, екі қызына енді өзі бас көз болуды ойлады ма, жоқ пәтері бар, бала тумайтын қатын табылмады ма, әйтеуір көп ұзамай отбасына оралған. Бір мектепке жұмысқа тұрыпты. Айтқан ақылы, ана жылы деканның 60 жылдығына байланысты туған өңіріне барған сапарында қасына ілескеннің бірі мықты бір мекеменің бастығы. Соған барып көр. Мекен жайы, мынау? Ол әлгі әйел құйрық. Иә, сол. Келді. Ұзақты күн тосып жүріп кірді ау кабинетіне. Ол бұған ұзақ үмілді. Сосын барып, осы сені қайдан көрдім, айт деді. Бұл айтты. А-а. Иә, иә, деп жүзі жылыды. Солсың? Рас. Енді ана дос. Қызмет? Болады ондайы болады. На жалко. Тылалшақ оның декан туралы айтып тұрғанын түсінді. Аға, мен жұмыссыз деп келіп едім деп тылалшақтың көзі жыпылы қағып, жылтың-жылтың етті. Анау айшай жоқ сұрағаны, қатының бар ма? Әлі. Деп бұл міңгірлеп қалған. Онда дұрыс бетарамалының бүктеуін жазып, бірғы еткізіп сіңбіріп, қайта бүктеп қалтасына салып қойды. Қатынсыз. Қу бас адамға лайық бір деңе бар, менде. Ылдым-жылдымдық. Анау кезде, әлгі ана жаққа бірге барғанда, көзіммен көргем. Сонда, ол кеңкілдеп кеп күлді. Бір санынан бір саны, жіңішке қыз ба, келіншек пе, қайдан тауып келдің, түн ортасында. Бұл қызарақтап қалды. Істеймін десең, саған беретін қызметімнің характері. Анда жүгір, олайша. Бұл ұмтыл, дереу жет. Апар, әкел, күтіп алы шығарып сал болып келеді. Қатырамыз. Деп қақшеп қатып қалды. Қақшеп қатып қалған қаншырдай қатқан арық денесінің өн бойын ыстық кезіп кеткендей, бусанып қатты тершіді. Бұл мекемеде кезінде небір марқасқалар қызмет істеп құрметті демалысқа шыққан екен. Марқасқа болғанда атақтан абыройдан кенде болмаған. Кеуделері толған орден, медаль. Шетінен зиялы, құрметті, ғұлама. Зейнетке шығып кеткен дейтін емес, қай-қайсының да жүрген тұрғаны барып тұрған міндет. Төбесі көрінгеннен алдынан құрақ ұшып шықпасаң, қолтығынан сүймелдеп кіргізбесең, ал көкі деп отырғызбасаң, айтқанын екі еткізсең, бәлеге қалатының оп-оңай екен. Өздері құрметті демалысқа кеткенімен біреуінің баласы, біреуінің нағашысы немесе жиені, біреуінің қайын жұрты дегендей, дәурендерінің жүріп тұрған кездерінде билікке жетелеп, итеріп кіргізіп кеткен жағдайлары бар боп шықты. Оларын айтпайды, ал мұның бастығына, мына креслоға өзіміз жабылып отырғызған баласын дегенді, сөз жоқ келген сайын бір әуендетіп өтеді. Мұнылар жағы қилы-қилы бұйымтай. Жаз бойы, мәселен, кезегімен елге шығып, аунап-қунап, қысқы соғымдарының мәселесін шешіп қайтатындары әдет қайналған. Тылалшақтың негізгі қызметі соларға қосшы ретінде ілесіп барып қайту болып шықты. Марқасқалардың барып келіс шығыны мекеменің мойнында. Дымың ішінде болсын деп бастығы тылалшақтың қалтасына бір буда ақша салып береді. Сондағысы, шатақ шал ашығып қалмасын, шатақ шал шөлдеп қалмасын.
Сөйтіп тұлалшақтың бұдан былайғы өмірі абыройлы, атақтылардың киімдерін көтереді, жүктерін арқалайды, жатқызады, тұрғызады. Ананы әкел, мынаны әпер. Кезінде абырой атағы болғанда қазақтың хан көтеріп алатын дәстүрі бар ғой. Обалы не керек, қайсына қай жерге еріп барса да тұлалшақтың көретіні анаған деген ыстық ықылас, кең пейіл, кезінде өткенде бүйткен ағамыз ғой, мәртебеміз, мерейіміз дескен қазақ. Біреу сөйтіп жалбақтап жатса, анау жүрсе талтақтамай, отырса шалқақтамай қайтеді. Сөйтіп қана қойса жақсы, сапары, киген аса бағалы костюм шалбар, шапан шақ және күзге жеткізілетін соғыммен біте қоймайды. Осы сендер, менің есімімді мектепке, көшеге неге бермейсіңдер? Деп үдейді. Енді біреуінің салатын салмағы туған ауылдан бір зәулімей салып берсеңдерші, жастың келген шағында жатайында жамбастап туған топырақтың төсінде. Шайпайын алып беріп, терін сүртіп, жастығын түзеп жаныңнан жарты елі шықпайтын бұл жайына отырмай. Айтар жоқ, міне, міне сөз түп түстіңіз, е, бәсе, осы ғой, әңгіме деп қолы. Сөй деп отыр деп үйреткен аналардың өздері. Сөзі салмақты болсын дей ме, олар мұның өзін үлкен мекеменің жауапты қызметкері, болашағы зор, қазірдің өзінде аты мәлім деп қолдан сырып кептіріп таныстырып қояды. Бірте-бірте бұған мұның өзі кәдімгідей сене бастады. Даусы қоюланып, ара кідік ыңыранып шығатын болды. Басының екі қапталындағы шашы артына қанша сулап қайырса да жатпай, екі құлағына сусып түсе беруші еді. Сонсын әлсін-әлсін сілкіп, дәл бір тана бұға сияқты үстіңгі ебедейсіздеу ернін танауының астына қарай қайта-қайта жиырып алып, басын изеңдеткенде абыройлы, атақты мұны не шынтағымен, не аяғымен нұқып қоятын. Бұл әй, бала артыңды қысы енді, абайла деген ескерту еді. Оңаша қалғанда зекіп те қояды өздері. Әй, сенің әңгімеге әр жерден әліне қарамай қыстырылатынын көргенсіздік қой дейді. Мұның жауабы дайын, рас айтасыз. Анау одан әрі зілденсе дәл айттыңыз. Ары қарайда жер жебіріне жетіп жатса, мұныкі, турасы осы, именно солай. Деп өзін қорлауды өзі қолдап кететін. Қайсы бірде дәудің бірі біздің қазақ ең ақылды деп еді, бұл рас, айтасыз деген. Жоқ, олай емес, әлі. Деген анау жұлып алғандай ешқандай да ақылды емес. Бұл қолма қол, өте тура айттыңыз дегені. Сонда ардагер аға ұрысқан жоқ, мұның бетіне ұзақ қарап отырды, сосын кімнен сұрағаны белгісіз. О, Құдай-ай, бұ қалай, мұнысы несі? Деп жаман күрсінген. Одан әрі жұмсауды көбейтті. Анаған үш, мынаған қон. Арқамды ес, аяғымның тырнағын ал. Қолымда белімді уқала. Көзіме дәрі тамыз. Құлағыма тыққан мақтаны ауыстыр. Ол жұмсауды көбейткен сайын мұның қимылы үдеп тынысы кеңей түскен. Көңілі шалқып, жаны жадырады. Сондай бір не жерде, не көкте емес, көңілімен ұшып жүргенде ардагер ағасы күтпеген жерден. Сен осы Моисейді білемісің? Деп сұрағаны. Орыс па? Деді бұл сасқалақтап. Пайғамбар. Деген анау зәрленіп не, естімеп пе ең? Біздің ауылда білмейді оны, ешкім. Сен өзің неге білмейсің? Ешкім айтқан жоқ о кісіні. О кісіні деші. Шалмырс етті. Құдай ұрған ғой, сендерді. Аға, сонда о кісіні неге сұрадыңыз? Еврей деген жұрттың барын естіген шығарсың. Иә, білем оларды. Енді солар ұзақ-ұзақ жылдар Египеттің құлақ кесті құлы болған. Ақырында Моисей сол жұртты алып шықты. Құмға. Ары да, бері де кездіріп, көрмеген көресіні көрсетіп, сол құмнан 40 жыл шығармай қойған. О несі? Себебі бүтіндей жұрттың денін құлдық жайлап алған. Солардың түгел өліп біткенін күтті Моисей. Сөйтті де олардың дені таза туған ұрпағын алып шықты құмнан. Құлдықты құмға көміп кетті. Сөйтіп бала еврей сияқты аса ақыл ойы терең, рухы мықты, шексіз білімді ұлтты алып келді дүниеге. Тұлалшаққа әңгіменің анау, мұнаусы зәредей әсер еткен жоқ. Бір ғана құмда 40 жыл қаңғып жүріп, өлгендерді бір түрлі аяды. Солай еткен онда Моисейдің несі жақсы? Деп ойлады.
Сендер осы құрттай құжынап барасыңдар, деді шал. Ақыры қайырын берсін. Қайдан бірақ? Ал енді жүгір. Қайда барайын? Деп сол бұйрықты асыға күтіп отырған тұлалшақ есі кете елпеңдеген. Қайда барғанда? Шал ойланып қалды. Бүгін бәріне барып, бәрін істеп бітпедің бе өзі? Тағы да айта беріңіз. Тұлалшақ дәл мынау қазір бір жаққа жұмсамаса, жүрегі жарылып кететіндей, кеуде сүйегінің сол жағын қатып семген қара саусақтармен сығымдап, сұрының сиқы кетіп қалды. «Жә, қоя қой», деді шал. «Барып келейін, аға. Барып кел, алып кел дейтіндім қалмай тұр қазір. Мұндайда тұлалшақтың ұнамай қалдым ба?» деп қарадай қипақтайтыны бар. Жан жағына жаман жалтақтап, жазатайым жаңылып жазып қалмадым ба деп жөтірейді. Түнде ұйқысы бұзылады. Сонымен қатар бірте-бірте абыройлы, атақты адамдардың, мейлі, олардың жол жүгін арқалап, аяғынан тік тұрып, отымен кіріп, күлімен шығып жүрсін. Әйтеуір, кейде жолдың даңғыл, не бастап, алдарына жүгіріп шығып кетіп, кейде соңдарынан сүмеңдесін, бәрібір кеудесіне намысып қоятын болған. Аналардың қасында келе жатқанда оларға байқатпай, былай жұртқа байқатып, екі қолын артына қайырып ұстап, сырт киімінің түймесін ағытып жіберіп, маңғаз басып келе жататын. Сондайда мұның түрінде, сырын да жақсы білетін таныстың бірі кездесе қалса, артына қарай айқасқан, екі қолын жұлып әкеліп, екі қалтасына тыға қоятын. Қатарларының ортасына түсіп қалғанда түгіншекеңмен. «Бәленшекеңмен өйтіп жібергенбіз, бүйтіп жібергенбіз», деп қарадай күмпілдейтіні, несін айтасың, бір дәуренет. Денесінің дірілін сезді. Еңсесін тіктемекке жер сипалаған. Осы шылқылдап су жусанның сабағынан сусып шығып кетті. Жауынсы сілбіген қалпы. Жыла майда тамшылар бетінде жыбыр-жыбыр етеді. Тас қараңғы дүние бұрынғысынан да қоюлана түскендей. Соның түкпірінен қалы көп, қан сөзсіз қағаздай бет әлпет бері қарай қылаң етті. «Аға! Аға!» дегісі келіп, деуге әл дәрмені құрып қайтадан әлсірей берген. Кеңес өкіметі келмеске кетер күн туып, керегі жоқ мекемелердің есігі енді ашылмайтындай болып, тар шабылғанда тұлалшақ далада қалды. Өйткені бұл істеп жүрген мекеме ірілеуіне барып қосылып, көп бөлімнің бірі ретінде судай сіңіп кеткен. Жұмыстың жайын қарастырып, анда барды, мұнда барды. Дипломын сұрайды. Мамандығын сұрайды. Екеуінен де жұрдай. Қай жерде қандай қызмет еткенін сұрайды. Еңбек кітапшасында мөр басылған жалғыз бұйрық бар. Мекеме күзетшісі. Сөйтіп қабылдаған бастық. Рас, бұл мекеме күзеткен жоқ, абыройлы, атақты ағаларға қосшы бала болып жүрді. Одан қалса, ұзынды кеш өзге қызметкерлер жұмсат. Базарға. Сонда қырып ақша тауып жатса. Байынан жастай жесір қалған жас әйелдің қолына кіріп алған еді. Бетті пәлекен. Сығарға биті, үрерге біз боламыз дейтін. Екеуара бір дамбал киіп жүрміз. Бұрынғы күйеуінен бір бала, бұдан екі қыз, не болса соны жегісі келіп қосыла қыңқылдайды. «Япырай, енді не, қай терінің пұшпағын қай жерден табамын?» деп ақылынан адасын қырап жүргенде, төркініне кеткен қатыны, суға батып бара жатқан жерінен суырып алғандай болды. Пәтерлерін сатып, төркіні тұратын аймақтың орталығына көшетіндерін шешіп келіпті. Бұған жұмыста тауып қойған. Нағашы жұртындағы бір ағасы мемлекеттік коммуналдық шағын мекеме ашып жатыр екен. Соған алатын болған. Қатынның нағашы жұртындағы ағасы қалы көп, қағаздай жұқа жүзі жылмиған қағылез кісі екен. Мұның өткен кеткенін дымын қоймай сұрап алған соң, тұлалшақтығың жақсы екен, маған соның керек. Жер-жерден маған аса қат мәлімет жинайсың, қажет десең, Қазақстанның шекарасынан да шығып кетесің, деді. Мұның айтары баяғы үйреншікті жауап, қатырамыз, аға. Сонда 4-5 жылдың төңірегінде бармаған, баспаған жері қалмады. «Ал жөнел, дейд. Ізде, қопар, қас, тап, дейд. Одан қалса, коттедж салып жатыр екен. Соның басы қасында болады, кірпіш санайды, топырақ, цемент түсіреді, сылақшыларға көмектеседі. Демалыс дегенді ұмытты. Оны ойлаған да жоқ. Қатынды да. Қайта бар, қалма, сөйт деп тігерледі.
Шағын қаланың шеткері базар жағынан сатып кеткен пәтерлерінің ақшасына ескі екі бөлмелі үй алған. Көршісі жесір шал. Жалғыз тұрады. 50-60 қойы, сауын сиыры бар. Балалары соның қой қосын қайырсат, әйелі сиырын сауып беріп қолғабыс жасап қояды. Шалдың да азды көпті жәрдемі бар. Өлмегенге өлі балық жолығатының кебі шығар деп бұл тәубе етеді. Сөйтіп қиырдан да, шиырдан да бастығына керекті, бағалы мәліметтерді жинап, ақ тер, көк тер болып жүргенде кенет. Ертеңгісін елпеңдеп жұмысқа келгені сол еді, жаман хабардың үстінен түсті. Біз жабылатын болдық деді бастық жай барақат, жылмеп. Жабылғаны қалай? Солай, 2 жыл қатарынан шығынмен жұмыс істептік. Тұлалшақтың есі екеу, түсі төртеу болды. Енді қайттік. Қайда барсам да, менің жұмысым дайын ғой. Біз ше, аға. Көресіңдер де. Лестіре кетпейсіз бе, мені? Лестіргенде біреуді жұмсайтын орын емес, баратын жерім. Болған күннің өзінде тұлалшақтар о жақта да жетіп жатыр, айналайын. Бастығының қалы көп, қағаздай жұқа жылмиған жүзінен келеке мазақ сезілгендей болды. Аяуы жоқ су, өң. Қайсы бір жолы оның бір досының келгені есінде. Егеуіне әдеттегідей кабинетке дастархан жасап, өздерін оңаша қалдырып, ара кіді кіріп шығып шайларын құйып, қызыл күрең коньяктарын тымыз беріп жүргенде бірлі жарым әңгімелерін естіп қалған. Осы жігіт қашан келсем, құрдай жорғалап, құлдырақтай да жүреді. Қандай қызмет істейді? Деп сұраған қонақ. Атқа жеңіл, тайға шақ деді бастығы, жымиып. Ол не? Бар деген жағыңа шат, ал дегеніңді алады, тап дегеніңді табады. Шаршауды білмейді. Ештеңе сұрамайды. Жұмсамасаң, жаман болып жүреді. Онысы несі? Неліктен олай? Бүгінгі поколениенің дені сол. Не на что не способны. Только тұлалшақ. Тек айтқаныңды орындауға ғана жарайды. Онда да бар бітірері жаңағы. Все. Соны қанаға тұтады, сонысына мәз. Жалко, шынымды айтсам. Бұлар сонда қайдан шығып жатыр. Черт его знает. Меніңше деп көнектен бір ұрттап алған. Тұлалшақтықтан өзге қолынан түк келмейтіндерді көбейтіп жатқан мына сендер. Солай болғандары өздеріне пайдалы. Өздеріне керекті жұмыстарыңды істетіп аласыңдар. Сонда ертеңіміз қалай болады? Ертеңнің обал сауабын қайтеміз. Сенің өстіп көктен түскендей болатының не? Деп бастығы шиқ-шиқ күлген. Көзімізді ашқалы көріп келе жатқанымыздың көбі осы тұлалшақтар емес пе? Сен сұрайсың, бұлар қайдан шығып жатыр? Деп, қалтаң селтен жүрістен. Оқитын кезінде оқымайды, ойланатын кезде ойланбайды, саналары сазға отырып, намыстары оянбай қалған. Апотом, дорогой друг, біздің өз балаларымыз сияқты. Сонда бұл байқұстар осылай болып жүре бере ме? Оны сен менен сұрама. Оны бастығы төбеге қарады. Өзің білесің, бұл сұрақты ана жақта сұра. Әрине, егер батылың жетсе. Жетеме, батылың. Осын айтқанда бастығының қалы көп, қағаздай жүзі бір түрлі бедірейтте қалды. Бірақ бұл естіген көргеннің бәрін сол сәтте ақ ұмытып кетіп еді. Құл болды үшін тағы да бір сенделістің кезеңі басталған. Бір ай, екі ай. Жүрегі ұстап ауруханаға түскен. 10 күн жатты. Артынан ешкім келген жоқ. 11-ші күні үйіне келсе, есіктің алдында ескі жигули тұр. Үйге кіріп шығып жүргендер бөтен біреулер. Сендер кімсіңдер? Деді бұл ештеңе түсінбей. Біз осы үйдің жаңа иесіміз. Қарақалпақстаннан келген оралманбыз. Сатып алдық. Өзің кімсің? Мен? Мен? Осы үйдің? Ә. Түсінікті. Міне, мына қағазды беріп кеткен, келгенде берерсіңдер деп. Ашса әйелінің қолы, сенің жаныңда екеу ара бір дамбал киіп жүре беруге енді шыдамым жетпейді. Бізді іздеме. Іздегенде қайдан табасың? Деп жазыпты.
Дағдарып тұрып-тұрып, басқа барар, жер жоқ болған соң ба, көрші шалдың баспанасына қарай бет алып ет, үйінің жаңа қожайыны. Әй, жігіт, ол шалды әйеліңмен бірге көшкен. Оның үйінде мен сатып алғанмын, малымен қосып деді. Сол кезде алай түлей қарауытып келе жатқан аспаннан тырс-тырс тамшылар тама бастаған еді. Тұлалшақ беті ауған құла дүзге қарай кете барған. Шоқайып ұзақ отырды. Үсті басы малмандай лай батпақ. Жауын әлі басылмапты. Әңірейіп аспанға қара. Тұтасқан қара бұлт бозғылт тартқан ба, Құдай! Деп бақырып көрді. Тарғыл-тарғыл даусы талып-талып шықты. А, Құдай, ешқайда алып бармайтын жолың қане. Бар ма? Бар болса, мені соған сал. Сөйте көрші, Құдай. Сол мезет көз алдына шетсіз-шексіз қу медиен құмды шыр айналып жүрген, әбден арыған, алқам-салқам қалың топ елестеп қоя беріп, топ алдында бара жатқан ерекше бітімді біреу бері кел, мына топқа қосыл деп ымдап шақыратын секілденді. Арнама тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.